Менің аты жөнім Иманбек Айнель, және мен ОБТ-да 118 балл алдым. Зерделіге қатысып жүргеніме 5 ай. Басында 50-60 балдан аса алмай жүрген едім. 100 балды асыру үшін мен 2 ай интенсивті оқыдым. Содан кейін ары қарай уже 1-2 айдан кейін ақырындап 130-ға қарай ұмтыла бастадым. Жоқ, себебі менің ойымдағы мақсатымдағы балым 130, 135 және де келесі екінші ОБТ-да сол балды жинауға тырысам. Мен қабанбай 40 орталығында дайындалдым және маған физикадан Өркен ағай, математикадан Өркеш ағай және тарихтан Нұрзат ағай берді. Олар әр балаға өзінің жолы бар, бағыты бар және де әр сабақ сайын тесттер алып отырады, деңгейін тексереді. Керек болса, сұрақтарым болса, сұрақтарға да жауап беріп, есепті шығарып бере алады. Зерделі маған ОБТ-ға керек балды алуға мотивация берді және де уақытымды тиімді пайдалануға да көмектесті. Математика мен физикадан деңгейді де жоғарылаттым. Болашақта мен ақпараттық технологияларға байланысты мамандықта жұмыс істегім келеді. Оған түсу себебім қазіргі кездегі спрос. Сулейман Демирель университетіне түскім келеді. 10-шы сыныптарға айтар кеңесім, жазда демалып, миларыңды босатып алып, кішкене сергіп алыңдар, ал 11-ші сыныпқа барған кезде дайындықты бастаңдар, қатты оқыңдар. Шаршап қалсаңдар, онда кішкене демалыңдар, бірақ өз қойған мақсатыңды ұмытпаңдар.